Құдай жасайық, Арман, көңіл күйін қалай? Папаң бағана көңіл күйін білдіріп ол сен де солай білдірші. Көңіл күйін, как ваше настроение, Арман? Лучше всех! Молодец, молодец. Ага. Неге ашылып тұрсың, Арман, олай ашылып тұрсың? Ау, Айша Хатет, көңіл күйін қалай? Керемет. Одан да кіші де бар еді, просто керемет. Көңіл күйін қалай? Керемет. Конечно, керемет. Бәрекелді. Ал, Арман, бұлай жасайық қазір. Біздің Айжарқынды сен қаншай жүріңдер өзі? Қаншай жүріңдер? Жыл. Бір жыл жүріңдер ма? Ақа, бір жыл жүрген кезде қалай еркелетуші Айжарқындар? Жаным сол дейді. Неге қошемет жоқ бұл жерде? Сосын. Сосын. Қанды такой бір болды. Попси, попси, какой же? Болмаса да? Қандай да? Сен ялмай. Ешкім, біз мән бермеңіздер, я? Өзір айтсы көк жастардың тойы ғой, ялма. Ялма, Арман, нормально, все. Лунтик. Лунтик? Ага. Лунтик? Болды ма? Басқа фантазияң жоқ па, не басқа? Сөда, лунтик да, бір ғана лунтик, аха. Бір ерекше сәттерің есінде ма, екеуінің бір? Қызықты сәттерің. Қандай? Ну, қалай бұл бірінші кездескен кезіңіз? Есімде, я? Бір фантазия жоқ, Арман. Ал, Айжарқын, біздің Арманды қалай еркелеттің сен осы бір жылда? Арман. Енді просто аты Арман ғой енді? Келесі. Жаным. Жаным дейді. Әмен айтқан ғой просто, аха. Келесі. Болды. Не бәрі екеуіңді бір-бір-ақ сөзді бар басқа сөзді қорларын жоқ көрсін. Анау лунтик, мынау жаным. Басқа болма? Қазір бұлай жасаймыз. Енді сендер бойдақ кезде жаным, күнім деген ол тек қана бойдақ кезде. Енді сендер бүгіннен бастап ерлі зайыпсыңдар. Енді ерлі зайыптылардың тілімен еркелетесіңдер. Қазір бұлай жасайсың, Арман. Сен өзіңнің жарыңды әр түрлі тамақтың артымен еркелетесің. Мысалы, енді ол намек қой, просто мен осындай тамақ жақсы көремін деген сияқты нәрсе ол. Әрбір намек неге еркелетуге бір-бір айтасың. Бір шаг жүресің мені келді. Менің мантым, менің пловым, ну, такой примерно. Келісті қоя? Түсіні ғой. Аха, әрбір неге? Это намек просто қандай тамақ жақсы өретінді айтып қойысың. Аха, біліп жүрсің, аха. Ал, кеттік ал, қошеметтеріңіз? Менің фуаграм. Не дейді, алты жоқ тамақ айтып жатыр. Ана, білмейді тамақ істейм айтып ану. Білесің ба, Айжарқын? Фуаграм деген тамақ білесің ба? Білем ол, макарон қойды еш. Аха, келесі, қиын тамақ айтшы, мен қиналып қасан қыз. Беш бармағым менің. Менің беш бармағым дейді. О, күшті, беш бармақ. Аха. Еще. Подсказка не надо. Давайте. Мантынмен. Мантынмен и қатты баспасаң жүйкес. Қорқатсымыз темелаттып істейді қорқпа. Тағы бір екшаға атқадыш. Бір екшаға жедеді жаң. Фуаграму, чинсоза, мунчоза айт ұра бесікші. Кеді. О, фунчоза. О, фунчоза. Өзі түсінген жоқ айтып. Мен айтып атасам. Келесі. Рамен. Рамен дейді. Бешпагет деп тұрады. Магазин сатып берсін. Күшті ғой жүзейлі вақты деп тұрады ақа. Кепті келесі. Бітті ұшы тамағына, оның несі таусылдан емейді. Менің лагманым. Менің лагманым, аға, енді ем тамақ. Тапанжиым мен. Тапанжиым дейді, о, күшті, креатив, ей соңғысы. Кеше айттың ғой дейді. Кеше айттың ғой дейді. Не істеп жатырсың? Айтсашы, айтып айтпасашы бетіне. Жоқ, ойлап береші, сынқашы ойлап береші. Ойнамады мен жаңа. Ақа, қандай? Қол салма. Қол салма дейді. Давай, солдасың салма. Ақа, жетті. Аға, бетінен сүйді. Шекесін, шекесін, шекесін. Аға, енді кел, қайттан берген. Енді ордыңа тұр. Енді сен өзін жауып тұра бер, ақа, өзін жауып тұра бер. Енді Айжарқын сен еркелетесің. Сен еркелетесің, енді бұл күшіні машинаның запчастарымен еркелетесің. Менің лавабойым, менің осындайым, менің газым деген сияқты. Келісті қоя? Өзінің фантазияға еркелетесің. Әр шаққа бір неді, әр сөзге бір неді. Менің деген сөзді ұқпа. Кеттік. Менің моторым. Моторым дейді. Мотордан бастап жатыр, аға. Менің бензобагым. Бензобагым дейді, аға. АИ-95 деп қоя, аға. Келесі. Менің ручнигім. Менің ручнигім дұрыс, анау, анау, қатты кетіп атқан кезде тартып қояды осы, не, қоя бағай! Тартып қояды, ақа, сондай кезде тоқтайсың. Тоқтамай қама, ручник тартқан кезде тоқтап қал бірден, ақа. Менің рулім. менің рөлімді дұрыс айтады, ертеңгі арман ай жақынды қай жаққа бұрады, ай жақын сол жаққа бұрылады енді. Амал жоқ, аха. Кет келесі. Менің поворотнигім. Менің поворотнигім дейді. Байқана поворотник дұрыс жасамай қалуы мүмкін, басқа жаққа түнгі 2-де бет жанып кетуі мүмкін. Сол кезде байқайсың, аха. Келесі. Келесі. Не ол? Айтпаймын, тормозды айтпаймын дейді, аха. Это не тормоз, это газ деп тұрып айтпаймын. Менің газым. Менің газым дейді, аха. Қандай газ? Өзі андай газ емес пе? Аха, кеттік. Багажник. Багажнигім менің. Подсказка не надо, апасы. Аха. Тағы. Сигналым менің. Сигналым менің дейді, аха. Сосын? Айнам менің. Айнам менің дейді. Дұрыс енді, сен андай, енді бойдан емесің, андай айналарға қарамайсың, осыған қарап тұрың, нормально десе жүре бересің бұл, аха, пайдып саған. Көшеге шыққан кезде. Бәрекелді. Ал, тағы да бір алды, шекесін мұма деп сүйіп қой бірек. Жағын. Бәрекелді жастарға қошып өмірәкші. Мұна, мінеке енді ғана үйленіп жатыр ғой, баяғында бір тамада тұрғандарына үйленгендеріне бір 40 жыл болған ана кісілер сияқты ғой, енді бана достар шықты, 40 жыл болған кісіден егіз айтылардан сұрап жатыр дейді. Осы сіздер 40 жыл бойы қалай тату-тату тұрдыңыздар десе, жаңа кісінің әйелі айтады дейді жаңада. Ол ұрысқан кезде мен үндемей қалам деп айтқан ғой. Сөйтіп жаңа ағадан сұралға, аға сіз қалай не істедіңіз, тату-тату өмір сүрдіңіз десе, әйелімен ұрысқан кезде мен үнемі сыртқа шығып кететінмін деді. Енді сол жаңа тамада жігіт сұрайды дейді, аға енді қалай соның пайдасы тиді ма десе, ей 40 жылдан бері көшеде жүрген жоқпын ба деп айтады дейді. Сол сияқты ондай лайым сіздерде болмасын, бұйырса бүгіннен бастап тату-тәтті өмір сүре беріңіздер. Ең бірінші ата-аналарыңызды сыйлаңыздар. Міне, қазақта мынандай жақсы сөз бар. Бірінші анаңды сыйла, екінші анаңды сыйла, үшінші әкеңді сыйла, төртінші қайтадан анаңды сыйла деген екен. Сонда жаңағы жігіт түсінбей тұрып бір жігіт, неге анамды сонда 3 рет сыйлап, әкемді 1 рет сыйлайын ба деген екен. Сонда жаңағы ғұламаның айтқаны, бірінші анаңды сыйла дегенім, ол сені осы өмірге алып келген жан. Екінші анаңды сыйла дегенім, 9 ай 9 күн осы ішінде көтерген жан. Үшінші анаңды сыйла дегенім, осы өмірге келгеннен кейін сені бағып-қағып түн ұйқысын төрт берген жан депті. Төртінші барып әкеңді сыйла дегенім, осы өмірге себепкер болған осы жан деген екен. Мінекей, аналарымыз, әкелеріміз аман болсын. Сосын арман 5-ші барып тамадан сыйла деп айтқан десейді. Бәрекелді, мінекей, той қуаныш құтты болсын. Қазір осы жастардың құрметіне арнайы дайындалған тәтті тағам ортамызға торт келгелі жатыр. Мінекей, арнайы Арман мен Айжарқынның құрметіне дайындалған тәтті тағам тортты қарсы алайық, жігітек. Этаж-этаж оқшатын болалын осылай. Ал, жақсылап тұрып, арман ас болса, пішақты айжапын алды, еуді асып бар. Жақсылап бір шетін кесіп алыңыздар. Мұна, негізі, біле білсеңіздер, қазақта торт асату деген рәсім жоқ. Мұна, кейбір тойларда атанасының аузына торт салып жатады. Ондай рәсім жоқ негізі. Мұна, тортты біз ырымдап, 2 жастың өмірі тәтті болсын деген ниетпен, 2 жас бір-біріне шегізсе, соның өзі жетіп жатыр деген ниеттеміз. Ал, жақсылап алыңыздар. Аха. Ой, Арман, қобалжымаш, не болса? Ал, мінеке. Айжарқын бұлай жасаймыз. Әке, бер қарай кел, бер қарай кел. Аха, бер қарай кел. Мына, Айжарқында болашақ менің балаларымның анасы, менің жарым деп үлкен бір қасық дәмауыз дейікші. Ал, кел. Қазір. Менің болашақ балаларымның анасы деп. Менің болашақ балаларымның анасы. Ауыз жегіз енді алдасынан. Аха. Жей. Аха. Енді бұлай жасаймыз, әке, мен ұстап тұрам, бер енді. Айжарқан, вил канал. Енді мынау, Арман өзінен көрсін, мен ойлаған кішкентай кесі олама деп. Арман, ау сенің ризық есірең, енді мынаның бәрін өзің жеп таусалсын, қар сен Айжарқан аузыңа тыға болсын. Ал, мына өзің үлкен қып кесі болдың, енді ризық есіреңді жерге қалдыруға болмайды. Менің болашақ балаларымның әкесі, менің мал табарым, менің жаным, менің күнім, менің айым деп бүкіл нәрсен мынаның бәрін жекшеді өзіне. Ал, кет, сен аузыңды ашып тұрсын, асқазаның жұмыс етіп болмасын. Ал, қошын екінші тағы отбасының тірегі. Құдай менен арман ондай сөздік шок екенімде. Мал табарым. Мал табарым дейді. Айлық көп табат деп тұрсен. Түсінбей қаман. Келесі. Миллиардерім. Құдай маған тошқа жең көріп қо миллиардер деп тұрса. Мұнаны жемесіне күнә болады. Сосын екі маған шуба әперетін жігіт деп қоя. Маған барлығын алып беретін менің кегім. Эй, шақшат қама байқа. Тұршы ақа. Тағы сосын шетелге жыл сайын шығып тұратын күйеуім деп қой ақа. Ол да бар. Чоқтан жиямай бар атыр ұш ақа, қиналып бар атыр ақа. Тағы не бар ақа? Айтып ал бүкір жылайын бәрін айт ақа. Менің бақытым. Аға, бақытым дейді. Менің арманым. Менің арманым дейді аға. Тағы қандай бар? Қиналып атыр ақа. Қошын әттен көзді шарманға. Тойды байланды арман таппай қажырмек ақа. Арман не болып дамайлама, өзіңізген келді ақа. Алма, кішкентайға да арман шыта. Менің болашақ миллионерім дегенді айттың, е? Тағы не бар енді? Тағы не бар енді? Не айтасың, не айттың, жыланен бәрін айтын? Меценатым. Меценатым дейді ақа. Түсінген жоғаным ақа. Бере-бер ақа. Ал, келесті аға. Не дейсің, сөзге келдейім десе ше? Сол болады. Енді болашақ мәңгі бақи тату болайық деп, мұнаның бәрін бірге дешті. Мәңгі бақи бірге болайық деп, түгел бер ал. Мәңгі бақи бірге болайық, тату болайық, бақытты болайық. Ал, мәңгі бақи тату болайық. Қошы деп қайда! Болыңдашы бақытты, армайыма тілікті, айналмас қосаққылар, дай жол болсын. Армайыма, қалай қасырене ғой? Абдыма, бір айға тамақ беріп жатырса, қан ашқамасын деп ақа. Мұна, мінекей, осы торт секілді екі жастың өмірі тәтті болсын, сәтті болсын, осы тілекке қосылған жандар болса, қошеметтеріңіз тағы да бір ет қатты болсын үшін. Мұна, нені алып, барша қонақтарға үйлестіріп берсеңіздер, мінеке тойдан тобықтай, алыңыздар осының тәтті тортты қорықпай деп. Жастар жайғасайық, рұқсат.